Үкімет мүшелері отандық фабрикалардың киімін киюге дайын ба? Бұған дейін инновациялар және даму министрі Әсет Исекешев жергілікті кәсіпкерлердің өніміне тәнті болып, киім сапалы болса, үкімет мүшелеріне неге осы жерден киінбеске деген еді. Алайда Исекешев мырзаның бұнысымен министрлер қалай қабылдаған белгісіз. Ал депутат Нұрғали Әшім Made in Kazakhstan деген брендті қолдап отыр. Тұрсынбек Өмірзақов керісінше шенеуніктерді отандық көлікке отырғызу жарар. Бірақ отандық киімдермен киіндіру тым артық дейді. Кәсіпорын шығаратын аяқ киім, костюм, жейде секілді киімдер сапасы жағынан шетелдік брендтерден кем түспейді. Десе де біздің үкімет бұған келісе ме жоқ па әзірге белгісіз.